Назарларыңызды күндізгі жаңалықтар студияда Жамбыл Зинолла және сурда аудармашы әріптесім Жанбота Сәрсенбаева. Біркен ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриш қабылдағы интерконтиненталға жасалған шабуылды қатаң сынға алып, қаза тапқандардың жақындарына көңіл айтып, жараланғандардың тез сауығып кетуін тіледі. Ал Біркен ұлттар ұйымы бас хатшысының Ауғанстан ісі бойынша арнайы өкілі Тадамичи Ямамото өз кезегінде бұл қарулы шабуыл әскери қылмыс болуы мүмкін деп отыр. Естеріңізге сала кетейін, террористер қонақ үйге сенбінің кешінде шабуыл жасады. Ауғанстан билігі мәлімдегенде ұзаққа созылған арнайы операцияның нәтижесінде экстремистердің көзі жойылды. Соңғы деректер бойынша теракт салдарынан 18 адам көз жұмды, алайда қаза тапқандардың саны 40-қа жетуі мүмкін деген ақпар бар. Бұл шабуылды Талибан террористік ұйымы өз мойнына алып отыр. Кабулдағы шабуыл салдарынан қаза болғандардың ішінде Қазақстан азаматы бар. Бұл туралы Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрлігінің баспасөз хатшысы Әнуар Жайнақов өзінің Facebook парақшасында хабарлайды. Ауғанстанның қазалы хабар келді. 1978 жылғы Қазақстан азаматы Ауғанстан астанасы Кабулдағы интерконтиненталь қонақ үйінде болған шабуыл кезінде қаза тапты. Жақындары мен туған туыстарына қайғырып көңіл айтамыз. Қазақстан дипломаттары Ауғанстанның қорғаныс қызметімен және сыртқы істер министрлігімен байланыс орнатуда. Жақын күндері марқұмның денесін елге жеткізу мәселесі шешілетін болады делінген хабарламада. Өзге де жаңалықтарға, Австралияның Сидней қаласында пойыз станция қоршауына соқтығысып, салдарынан 16 адам жарақат алған. Бұл туралы Сидней Morning Herald басылымы жариялады. Оқыс оқиға қаланың солтүстік батысында орналасқан Ричмонд станциясында болған. Зардап шеккендердің үшеуі ауыр жарақат алды. Қазір оқиға орнында жедел жәрдем, құтқарушылар мен үш тікұшақ жұмыс істеп жатыр. Әзірге апаттың себебі анықталған жоқ. Еліміздің теріскей өңірлерінде қақаған аяздың ызғары арық бермей тұр. Дәл қазір түскі 12 болса да ауа температурасы -34 градусты көрсетіп тұр. Ал даладағы желдің екпіні сағатына 29 шақырым болғандықтан аяз -52 градус болып сезіледі. Сондықтан барлық мектеп оқушыларына сабақ тоқтатылды. Қазгидромет мамандарының хабарлауынша ауа температурасы алдағы күндері -45 градусқа дейін төмендеуі мүмкін. Сонымен қатар Қостанай қаласының кей бағыттағы қоғамдық көліктері және Ақмола, солтүстік Қазақстан, Павлодар облыстарында барлық бағытта қатынайтын автобус қозғалыстары уақытша тоқтатылды. Қатты аяз болғандықтан Қазақ автожол ситуациялық орталығының хабарлауынша дизельмен жүретін және қоғамдық көліктер үшін Астана қаласынан барлық бағыттар үшін жолдар жабық. Осыған орай, ауа райының қолайсыздығына байланысты барлық қала маңы бағдарлары тоқтатылғанын хабарлаймыз. Аталмыш бағдарлардың қайта жүргендігі туралы ақпаратты қосымша хабарлайтын боламыз. Солтүстік Қазақстан облысының төтенше жағдайлар қызметі мен жол сақшылары сарышұнақ аязға байланысты қауіпсіздік шараларын күшейтті. Десе де үш адамды үсік шалған, оның біреуі ауруханаға жатқызылды. Қазір аймақта сынап бағанасы -36 градусты көрсетіп тұр. Осыған байланысты құтқарушылар жақын күндері алыс жолға шығудан бас тарту керектігін ескертеді. Қазгидромет мамандары болса, қытымыр аяз әлі бірнеше күн болады. Дизель отынымен жүретін барлық көліктер үшін жолдар кеше кешкі сағат 21:00-де жабылды. Сәйкесінше біздің полицейлер республикалық маңыз бар жолдарда кезекшілікке шықты. Жалпы бүгінгі күні облыста 247 жылыту бекеті жұмыс істеп тұр. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Ақмола облысында қатты аязға байланысты мектептерде барлық сыныптар үшін сабақ тоқтатылды. Сондай-ақ колледждердің бірінші және екінші курс студенттері де бүгін оқымайды. Себебі таңертең облыс орталығының өзінде ауа температурасы 36 градусқа төмендеді. Ал кейбір ауыл аймақтарда сынап бағанасы -38, -40 градусқа жеткен. Егер де осы бір жұма бойы сабақ болмайтын жағдайда әрбір пән мұғалімдері қазіргі кезде енді WhatsApp группалары бар, сол WhatsApp группа арқылы оқушыларға қосымша үй тапсырмалары беріледі және группада жазылады. Қазіргі кезде енді интернет арқылы, интернет желісі арқылы әрбір оқушы мен пән мұғалімдері, класс жетекшілері жұмыс атқарылады. Бұл енді әрбір мектептің, әрбір жаңағы әкімшіліктің ұйымдастыруына байланысты.
көршілес Ресейде де сарышынақ аяз қыспақ қалып тұр. Сібір өңірлерінде аномальды суыға орайына байланысты ескерту жарияланды. Синоптиктердің болжамынша осы аптада Хакасия республикасында ауа температурасы 45 градусқа дейін, Иркутск облысында 57 градусқа дейін төмендейді. Аяз салдарынан Алтай аймағында әуе рейстері кейінге шегерілді. Бұған дейін Саха республикасында 65 градустық аяз тіркеліп, екі адам қаза тапқаны жайлы хабарланған еді. Ал оңтүстік Қазақстан облысында ерте көктем орнады. Соңғы күндер ауа температурасы облыс аудандарында орташа плюс 10 градустың төңірегінде қалыптасты. Мамандар мұны оңтүстік жақтан келген жылы орайының әсерінен деп түсіндіреді. Осындай жылы ауа райы апта соңына дейін сақталып тұрады дегенде болжам жасалып отыр. Тек солтүстік аудандарда біршама суық 0 градус. Алдағы 5-6 күнде облыс аумағында орай күндіз орташа плюс 5 плюс 10 градус шамасында болады. Шымкентте болса сирен ағашы бір жара бастаған. Оңтүстік аудандарымызда 15-17 градус тіркелді. Яғни бұл бізде циклонның шығуынан, циклонмен байланысқан жылы фронттардың ауысып келуінен бізде ауа температурасы көтерілді. Хабарымызды жалғастырайық. Ертіс өңіріндегі Шығыс өңірлік қолбасшылығының 66-79 әскери бөлімінде салтанатты ант беру шарасы өтті. Еліміздің оңтүстік Қазақстан, Алматы және Қызылорда облыстарынан келген жігіттер отан алдындағы борышын абыроймен өтеуге серт берді. 130-дан астам сарбаз бір ай бойы бастауыш әскери дайындықтан өтіп, енді нағыз әскери өмірдің дәмін татпақ. Бөлім мамандардың айтуынша, отан алдындағы борышын өтеген азаматтардың қатарында болашағын бұл іспен ұштастырғысы келетіндердің қатары жыл санап артуда. Ант берген жастардың дені де осы мақсатты көздейді. Ұл болып туылғаннан кейін, еркек болып туылғаннан кейін отан алдындағы борышымды ақтау үшін келдім. Алла қаласа, алла жаса, ары қарай енді әскери істі меңгеріп оқып, жалғастыруға тырысамыз. Әрбір сарбаз өзіне тиянақты болу керек, біріншіден. Екіншіден, өз өзінің алдына қойған мақсаттарына жете білу керек. Және де үшіншіден, ол өзінің таңдауы. Әрі қарай әскери саласында өз өмірін жалғастыру бойынша. Атыраулық спортшы жеке қаржысына жастарға арнап спорт кешенін салып берді. Қала маңындағы Самалық шам ауданында бой көтерген спорт кешенінде енді болашақ спорт жұлдыздары жаттығу жасайтын болады. Жаңа ғимараттың құрылысы ғана емес, оған қажетті құрал жабдықтармен толықтай қамтыған Атырау өңірінің перзенті Айбар Есенғалиев өзі де белгілі спорт шебері. Жаңа спорттық орталықтың жаттығу залдары мен шынығу алаңдарымен қоса асхана, жатын бөлмелері де бар. Бір уақытта 50 адамға спорттық ойын түрлерімен айналысуға мүмкіндік беретін спорт кешені. 6 жастан бастап спортпен шұғылдануға ниет білдірген барлық тұрғындарды қабылдайды. Айта кетейік, өткен жылы облыста 35 спорттық нысан пайдалануға берілді. Алдағы уақытта жастарымызды осы спорт кешеніне жаттығуға шақырамыз. Іште бұл залда 32 спортшы, 2 жаттықтырушы жататын орны бар. Оқу жаттығу жиыны дейді бізде спортшыларды. Енді бұл жерге келіп оқу жаттығу жиын өткізе беруіне болады. 40 адам тамақ ішетін жері бар, парилкасы бар. Ал Ақтауда биыл заман талабына сай мұз сарайы салынады. 4 миллиард теңге тұратын жоба мемлекеттік жекеменшік әріптестігі аясында жүзеге аспақ. Спорт нысаны 1,5 гектар жерге тұрғызылады. Орталықта халықаралық талаптарға сай келетін мұз айдыны мен 2,5 мың көрерменге арналған спорт аренасы болады. Жаңа мұз сарайы қысы жылы қар өте сирек түсетін Маңғыстау өңіріндегі қысқы спорт түрін дамытуға зор мүмкіндік бермек. Балалар мен жасөспірімдер үшін хоккей, мәнерлеп сырғанау үйірмелер ашылады. Спортшыларды тәрбиелеу үшін өзге елдер мен өңірлерден кәсіби жаттықтырушылар шақыртылады. Қазіргі таңда негізгі жобасы дайын, типтік жобасы дайын. Ендігі мәселе осы типтік жобаға сәйкес сыртқы инженерлік желілерін қамтамасыз ету жұмыстары бар. Сол жұмыстарды мен ойлап отырмын, 3-4 айдың көлемінде қолымызға алатын болсақ, осы жыл аяғына дейін қаражаттың көлеміне сәйкес жұмыстарын бастап кетуге де болады деп есептеймін. Хабар арнасының тілшілері әзірлеген жаңалықтар топтамасы осымен тәмам. Дені қойып тыңдағандарыңызға рахмет.